Шетелден келетін азаматтарға қатысты бас санитарлық дәрігердің қаулысы өзгерді. Енді бірінші санаттағы елдер тізімінде 12 мемлекет бар. Ол Қытай, Таиланд, Монголия, Малайзия, Мысыр, Оңтүстік Корея, Жапония, Сингапур, Германия, Әзербайжан мен Беларусь. Аталған елдерден келетін азаматтар термометриядан өтіп, сауалнамаға тапсыруға міндетті. Ал қауіптілік деңгейі бойынша екінші санаттағы тізімде 21 мемлекет көрсетілген. Бұл тізімдегі елден келген азаматтар жоғардағы қос талаппен қатар коронавирусқа ПТР талдау нәтижесін көрсетулері қажет. Об обследовании на COVID-19 с отрицательным результатом. ПТР анықтамасының мерзімі 5 күннен артық болмауы керек. Егер тест нәтижесі болмаған жағдайда аталған тұлғалар шекарада лабораториялық тексерістен өтеді. Қауіпті вирус расталса, Қазақстан Республикасының емдеу протоколына сай оқшауланып, тиісті шаралар атқарылады. Ал егер коронавирус анықталмаса, жолаушылар кедергісіз жүре береді.